Бақыт деген не өзі деп бастады топ таласты. Бірі оны үйден іздеп, бірі қырдан әр асты. Бір айтады, бақыт деген барлық байлық емес пе? Керегіңше киіп ішсең, бақыттысың емес пе? Бір айтады, жоқ, бақыт деген қолың жетпес мансап қой. Жұрттан гөрі жүрсең ерек, соның өзі жақсы ат қой. Бір айтады, бақыт деген жүйрік мініп той тойлау. Ісің болмай күйбеңменен қарын тойса қарт ойнау. Бір айтады, бақыт деген адал жармен перзент қой. Ынтымаққа ырыс келген, ол да соған ермек қой. Пікірлердің таласына осылай мен жолықтым. Бақыт адам баласына келмес оңай, соны ұқтым. Безбеймін мен, баладан да, байлықтан да, жардан да. Мансап жетпес бар адамға, үлестіріп алғанда. Үміт үзбей, іздейді олар таңдап сол бір жақұтты, оны алыстан іздемегін. Жүректен тап бақытты.